Судьямызда арнай келген қонақ бар. Телхожа Мантай Габитұлы, Қазақстан Республикасының өнеркәсіп және құрылыс министрлігі, тұрғын үй құрылысы және жаңа құрылысқа инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды дамыту басқармасының бас сарапшысы. Жаңа ғана алдарыңызда статистика келтірдік, енді сізге сұрақтарымыз бар. Сонымен бүгінгі таңда еліміз бойынша тасқыннан зардап шеккен қанша баспана жарамсыз және апатты деп танылып отыр. Бүгінгі таңда, бүгінгі жағдай бойынша 19 мыңнан астам үй зардап шеккен су тасқынынан. Олардың ішінде жалғыз тұрғын үй болып танылатын 7300-дей саяжай үйлері. Сол зардап шеккен объектілер бойынша 17594 техникалық тексеру нәтижелері бар. Олар зардап шеккен үйлердің жалпы санының 91% құрайды. Бұл жалпы дерек? Yeah, жалпы деректер. Қазіргі сол техникалық тексеру қорытындылары бойынша 8225 үй апатты деп танылған, және де 9369 үй жөндеуге жарамды деп келеді. Жөндеуге жарамды, yeah. Яғни қайтадан тұрғындар кіре алады. Иә, қайтадан жөндеп өздері тұрғынға. Ал қанша уақытта ол жөнделіп кетеді? Бұл мәселе бойынша біздің министрлікпен сол қағидаларға өзгерістер енгізілген. Мысалға, қазіргі таңда зардап шеккен азаматтар өтемақы алып, өздері үй жөндеулерін өздері кіре салады үй жөндеуге. Яғни өздері таңдай алады. Иә, өздері таңдай алады, өздері жөндеу жұмыстарын жасай алады. Ал процент көрсеткішпен қанша адам қазір баспанамен қамтылды? Екінші деңгей нарық пен жаңа тұрғын үй кешенінің межесі қандай болып тұр? Бүгінгі таңда апатты үйлердің жалпы санынан алған кезде 40% азаматтар, зардап шеккен азаматтар баспаналы болды. Олардан 100 үйі ол солтүстік Қазақстан облысында, 100 үй соғылып берілді кілттері, және де 3310 адам бойынша оларға пәтер сатып алынды. Пәтер сатып алынып берілді? Сатып алынып берілді, иә. Ал осы үй салып беру мәселесін айттық қой жаңа ғана. Сондағы мердігер мекеме ретінде құрылыс компаниялары қандай талапқа бекітіліп таңдап алынады? Мысалы, баспана сапасын қадағалауға кім жауапты? Қазіргі таңда саны емес, сапасы маңыздырақ, иә, осы жағдай. Иә, әрине. Мердігерлік ұйымдар негізгі іріктеуді олар облыстардың әкімдіктері, мысалға, орындалатын жұмыстардың қысқа мерзімдерін ескере отырып, және де олардың сапалы жұмыс жасауын ескере отырып, мердігерлер таңдайды. Олардың сапасы, сапасын заңнаманың талаптарына сәйкес техникалық тексеру, олар сапасын, мерзімін, құрылыс несін қарқынын қадағалайды. Және де авторлық қадағалау, ол бекітілген жобалау сметалық құжаттамаларының сәйкестігін қадағалайды. Егер сапасы нашар болса, онда заң бұзушылықтар тіркеліп, әрине, олар сапасы жаман болған жағдайда олар мердігерлік ұйымдар қайта 2 ай мерзімнің ішінде қайтадан дұрыстап реттеп береді. Бұл мәселеде тұрғындар өзі таңдай алады және өзінің көңілі толатынын, толмайтынын да айта алады, иә? Иә, әрине. Жақсы. Енді еліміз бойынша барлық қорлар көмекке келіп жатыр. Соның бірі Қазақстан халқына қоры елдегі тасқыннан зардап шеккендерді баспанамен қамтамасыз ету бағытында маңызды рөл атқарып отыр. Әрине. Қазақстан халқына қорының баспасөз хатшысы, ресми өкілі бізбен Zoom-мен байланыста. Марат Мұхамедсалиев, Қазақстан халқының қорының ресми өкілі. Біздің студиямызға Zoom арқылы байланысып отырмыз. Армысыз? Енді осы Қазақстан халқына қоры осы уақытқа дейін жалпы тасқыннан зардап шеккен өңірлерге қандай көмек көрсетті? Ашып айтып берсеңіз. Ашқан айтсақ, осы өткен аптада бірінші 100 отбасына тапсырылған үй ол Қазақстан халқына қорының ақшасына салынған үйлер. Петропавл қаласында негізі 6 облыс бойынша барлығы 650 үй салынып жатыр. Енді облыс арқылы айтсақ, ол әр облыста 5-тен бірі, 4-тен бірі үйлер Қазақстан халқына қорының ақшасына салынып жатыр. Жалпы... Сондағы қанша адам баспанамен қамтылады? Сол 650 отбасы негізі мақсатымыз күзге дейін бітіріп, енді Атырау облысында атап өткендей 42 айында
жоспар мерзімі үйлерді тапсыратын. И осы жақында Ақмола облысында 80 үй салым жатқан болатын. Оған қоса тағы 60 үй саламыз. Енді олардың тапсырыс мерзімі күлде, енді 42-тің аяғында деп... Яғни, суық басталғанға дейін үйді тапсыру міндет. Міндет, иә. Уақытында тапсыру тапсырамыз, ал сапа жағына қалай қарайсыздар? Сапа жағынан біздің қорымыз негізгі мақсат сол авторлық техникалық байқауды қоса отырып, жергілікті қоғаммен артықтықты сақтап, барлық рәсімдерді сол экспертизаны бастап, қандай үйге кім кіретін бекітіп, сол жұмыстарды жергілікті атқарушы органдар жүргізіп жатыр. Енді олардың жұмысы да көп. Барлық ақпарат біздің сайтымызда ашық түрде көрсетіліп тұр. Қай өңірде қаншама үй, қандай типтік жоба. Енді жобаларға қарастырсақ, бағалары да әр түрлі болады. Мысалы, Петропавл қаласында бір үйдің бағасы 24 миллион болса, Қостанай облысында қашықтық үлкен болғаннан кейін сол үйлердің бағасы 29 миллионға дейін жетеді. Ал мердігер компаниялар туралы не айтасыз? Мысалы, олардың таңдауы қалай жүреді сіздерде? Олардың таңдауы сол құрылыс басқармасының арқасында болады. Енді олар бізбен протокол ретінде құжаттарын бәрілігін жіберіп, үш жақтан келісім шартқа қол қойып, сосын жұмыс біткеннен кейін үй тапсырғаннан кезде сол есептерін береміз, ақшасын төлеп. Жақсы түсінікті, Марат Мырза. Жауаптарыңызға рахмет. Біз сұхбатымыз ары қарай жалғастырақ. Қазақстан халқына қорының баспасөз хатшысынан біраз жауаптарды естідік. Өзіңізге қайта оралсақ, жалпы осы мәселені шешуге бюджеттен қанша қаражат бөлінді? Бюджеттен осы бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы төтенше резервінен Қостанай облысы Арқалық қаласында 31 пәтер сатып алынды. Оған 400 Қостанай қаласы. Арқалық қаласында, Қостанай облысының Арқалық қаласында 31 пәтер салынып алды. Оған 405 миллион теңге қаражат жұмсалды төтенше резервінен. Ал қалған өңірлер бойынша қалпына келтіру жұмыстары демеушілік қаражат есебінен болады. Демеуші кім екенін айта аласыз? Қазақстан халқына фонды бар, Болат Өтемұратов фонды бар, және де ірі компаниялар, BI Group, ERG деген компаниялар сияқтылар. Олардың барлығы өз көмегін беріп, яғни осында бір қомақты қаражат ұсынып отыр. Ал аймақтарда баспана салу орындары тұрғындар үшін қауіпсіз бе? Осы жерде айтып кетейік, баспана салу орны бұл тұрғындарға қауіпсіз болу керек, және инфрақұрылымы жан жақты қарастырылған болу керек. Осы мәселені қалай шештіңіз? Әрине, бұл сұрақты да біздің министрлік көтерген. Біздің министріміз Қанат Бейсенбайұлы айтып кеткендей, су басу аймақтарында үйлер салынбайды деп айтып кеткен. Бұл мәселені реттеу үшін әкімдіктер су ирригация министрлігімен бірге ақылдасып, су басатын, баспайтын аймақтарды анықтап, егер сол аймақ су басатын болатын болса, басқа жер учаскелерін, әкімдіктер басқа жер учаскелерін бөліп, соларға қажетті инфрақұрылымдар, жолдарын барлығын дайындап, сол жерге баспана салынады. Яғни инфрақұрылым дегенде біз су, жарық, жылу бойынша өңірлерге келген зияның зардаптарын білеміз ғой, соны жол мәселесі өзекті екенін білеміз. Осы жердің қауіпсіздігіне жаңағы осы инфрақұрылым бойынша проблемалар шешіліп жатыр дейсіз? Әрине, проблемалар барлығы шешілген. Жер учаскелері бөлінген кезде барлығын анықтап, егер де ол жер учаскесінде инфрақұрылым болмаған жағдайда, оған бөлек проект жасалынады, жоба жасалынады, сол жоба бойынша сол жер учаскесіне инфрақұрылымдың барлығын алып келеді.
Ал мектеп салу жағы, балабақша салу жағы, мысалы, сол жерде қарастырылған ба? Мысалы, үлкен алаптарда, солтүстікке қателеспесем, солтүстік Қазақстан облысында, Ақтөбе облысында бар, үлкен баспана салу алаптарында, ол жерде балабақшалар салынады, мектептеп, қателеспесем, мектепте салынады. Жоспарда бар? Жоспарда бар. Бірақ бұл сұрақтар біздің министрліктің құзыретіне кірмейді. Өйткені біз тек баспана бойынша жұмыс жасаймыз. Ал, мысалы, мектеп және бала бақша болатын болса, ол басқа министрліктің құзыретіне кірмейді. Жарайды, ол жайлы мүмкін келесі бағдарламада да айтып қаламыз. Ал осы баспананы аса қажет дүние мүлікпен қамтамасыз ету жайы қарастырылған ба? Ол үшін кім жауапты? Әрине, ол да қарастырылған. Ол бойынша төтенше жағдай министрлігі керекті қағидаларға өзгерістер енгізілген. Берілетін баспана аса қажетті жабдықтармен беріледі. Олар, мысалы, төсек орын, газ плита деген сияқты. Және де басқа да телевизор бар, есіне қателеспесем. Толығымен қамтамасыз етіледі. Қамтамасыз етіледі. Ал, мысалы, киім кешек мәселесі бойынша да бір сұраныс бар ма тұрғындардан? Көмекке зәру болып қалуы мүмкін? Киім кешек жағынан енді қазір бағалаушы компаниялар тек қана үйдегі құрал жабдықтар, техниканың бәрін тексереді, бағасын береді оларға. Бірақ киім кешек жайлы ондай не болмаған, ұсыныстар, сұраныстар болмаған. Жақсы, осы уақытқа дейін үкімет басшысы су тасқыны мыңдаған азаматқа, сондай-ақ инфрақұрылымға зиян келтірген жағдайға айтып өтті. 120 мыңнан астам өз үйінен эвакуацияланған екен, олардың 67570-і үйлеріне қайта оралыпты. Осы көмек көрсету бойынша ауқымды жұмыс атқарылып жатыр деп отырсыз. Сізде мінекей оған 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде көмек көрсетілген, яғни 12 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Ал алдағы мақсатта тағы да көмек көрсету жоспарда бар ма? Ол 100 есептік көрсеткіштен бөлек, айлық есептік көрсеткіштен бөлек, 150 айлық есептік көрсеткіш, ол неге беріледі? Зақым келген имущество дейміз ғой, заттарға беріледі. Сұрақ бойынша осы мүлікке беріледі. Жақсы, енді осы тасқыннан зардап шеккен адамдарды баспанамен қамту мәселесі өте өзекті және өзінің шешімін тапсын деген ниеттеміз.